Өзге де тақырыптар. Алматыда стандарттау, метрология және сертификаттау жөніндегі мемлекетаралық кеңестің 41-ші отырысы басталды. 1992-жылы құрылған кеңес ТМД елдерінің атқару комитетімен өзара бірлесіп, техникалық регламенттерді үйлестіру, стандарттау, метрология және сәйкестікті бағалауды жүзеге асырады. Мәртебелі ұйымға мүше мемлекеттердің өкілдері бүгін 20 жылда атқарылған істерді қорытындылады. Айтуларынша, осы уақыт аралығында 20 мыңнан астам нормативті техникалық құжаттар қабылданып, 175 конвенция ратификацияланды. Қазақстандағы 4 мыңнан астам стандарттың 50% халықаралық талаптарға сәйкестендірілмеген. Дегенмен сауда айналымындағы техникалық кедергілерді жою үшін кеңеске мүше елдердің өкілдері ТМД елдерінің ортақ техникалық регламентін қабылдау қажет деп отыр. Осы 5-6 жыл ішінде осы ТМД елдерінің тех регламенттерін қарастырып, соны қабылдау деген сондай саясат қаралып отыр. Неге десеңіз, Өзбекстанның өзінің тех регламенті бар бізде, біздің жағы өте жақын көрші мысалы. Түркіменияның өзінің тех регламенттері бар. Соның барлығын үйлестіру үшін жаңа бір тех регламент ТМД-нің жаңа тех регламенттерін қабылдау керек.